Енді өздерің жақсы білесіздер, Түркістан облысы халық тығыз орналасқан, көп шоғырланған облыстардың бірден бірі. Бүгінгі таңда Түркістан облысында 2,1 миллион халық шоғырланған. Енді жалпы мына біздің жоспарымызға, жобамызға сәйкес алдағы 2050 жылға дейін халық саны 5 миллионға дейін көбею жоспарланған, жобаланып отыр. Бұл дегеніміз әрине бүгінгі таңда сол халықты жұмыспен қамту ең өзекті мәселенің бірі деп айтуға болады.